Сәлем арна көрермендері, қазақша тілді арнаның дамуына үлес қосып тіркеле кетіңіздер. Генетиктер зерттеу жүргізіп, қожалардың бойында арабтардың қаны бар жоғын анықтаған деп хабарлайды xk.kz. Еуразия бірінші арнасы генетик ғалым 80 қожадан сынама алғанда арабтарда кездесетін кодты таппаған деп көрсетті. Қожалар басқа ару өкілдерімен қызалыспаған. Оның бір себебі шариғатқа сүйеніп пәтуа айту үшін басқа ару өкілдерімен құда болмауы керек. Екінші себеп ретінде пайғамбарымыз шыққан Құрайыш тайпасының өкілдері ақсүйек саналғандықтан өзгемен туыспауға тырысқан. Мұны Бақсайыс қожа руынан тарайтын танымал әнші Жанар Айжанова да растап отыр. Қыздары кәпірге кетсе, кәпірдің ұрпағын таратады деген бар. Сондықтан қожалар қыздарын басқаларға бермеген дейді Жанар Айжанова. Адам генетикасы зертханасының басшысы Мақсат Жабағиның айтуынша, бірнеше жыл бұрын қожаның 9 тармағынан тарайтын 80 адам генетикалық зерттеуге қатысқан. Зертханада гаплобан, яғни арғы тегін бірнеше ғасырға дейін анықтауға болады екен. Мәселен, араб болса Г1, қазақ болса Г2 сияқты гаплотобының коды көрсетілуі керек. Біздің Қазақстанда қожалар генетикалық тұрғыда бір-бірімен салыстырғанда әртүрлі. Сосын араб елдерінде жиі кездесетін Г1 тобымен салыстырдық. Бірақ қожаларда ондай болмай шықты дейді Мақсат Жабағин. Арна тілшісімен Қорасан қожалардың бірі ұлттық биотехнология орталығына барып ДНК сынамасын жасатады. Ол өзінің арабқа қатысы бар жоғын анықтағысы келеді. Алайда 81-ші болып сынама тапсырғанда да онда гаплотобы табылған жоқ.